шығармашылық қабілетін дамытуға, қолдың моторикасын дамытуға. Негізінде 11 жастан бастап ши тоқуға үйретуге болады. Ең басты қарапайым қазақтың ұлттық ою-өрнегінен бастауға болады. Сол өрнектерден бір композиция шығарып, оны күрделі қылып, одан әрі үлкен жұмыс жасауға болады. Ол үлкен 14-15 жасар балдармен жұмыс жасауға болады. Әрине, ши тоқу өнері бұған шыдамдылық керек, көп уақыт керек. Сондықтан бұл өнерге енді шыдамды адам отыра алады, жұмыс жасай алады, жақсы жұмыстарды жасау. Шым ши түрінде шиді тоқығанда біз түрлі түсті жүнді қолданамыз. Баяғы кезде әжелеріміз жүнді шөптің тамырынан, немесе шөптің жапырағымен бояйтын еді. Ал қазіргі заманда бұл жүндер дүкеннен сатып алуға болады, түрлі түсті жүндер. Сол түрлі түсті жүндермен шым ши түрінде шиді тоқуға болады. Енді баяғы заманда біздің әжелеріміз қазақ қойдың жүнін тазартады, жуады, түтіп, сабап, содан кейін оны бояғаннан кейін кептіріп, қайтадан түтіп, осы ши тоқуға осылай жүнді дайындайтын еді. Негізгі шиімізді біз сабақта осындай таяқшалар, спашка дүкенде сатады. Осы спашкаге біз жүнді орап, ши тоқып үйренеміз. А4 форматта шиді тоқу үшін арнайы станок дайындаймыз. Кәдімгі ағаш жоғар жағына, төмен жағына рейкі қағып дайындап аламыз. Шиде 5 жолы болса, ол үшін біз жоғар жағына 5 шеге қағамыз, төмен жағына 5 шеге қағамыз. Шегені қағу үшін бірінші А4 форматтың ортасын тауып, шегені қағып шығамыз. Шетінен 3 см қалдырған жөн, 3 см-ден қалдырып, содан кейін арақашықтың ортасын тауып, шегелерді қағып шығамыз. Ши таяқшаларының орнына альтернатива ретінде спашка қолдануға болады, немесе жалюзиден бамбуковый палочки осында қолдануға болады. Суретіне қарап, таяқшаны қойып, бізге екі түс қажет болады. Ашық түс қызғылт, розовый және көк түс. Суретіне қарап, біз қазір әр спашкаға, әр таяқшаға түрлі түсті жүннен орап, өрнек шығарып тоқимыз. Кір сабынмен таяқшаны жағып шығамыз. Сабынды суға. Суретте бірінші ашық түс болады, қызғылт. Осы түстен бастаймыз. Жүнді дайындап аламыз. Ол негізінде жүннің қалыңдығы бірдей болған дұрыс. Ұзыннан жүнді осылай дайындап аламыз. Шетінен бастап бекітіп кір сабын арқылы жүнді ораймыз. Егерде аяқталса, жүнді үзіп, сол жерден кір сабынмен бекітеміз. Алып келеміз суретке, қараймыз. Келесі түс бізде көгілдір түс басталады. Көк жүнді дайындаймыз, қалыңдығы бірдей болу керек. Бастайтын жерден сабынмен бекітеміз. Көк жүнді орап,
суретіне алып келіп қараймыз. Келтіріп, аяқталды, жүнді үзіп, осы жер аяқталған жерді салонмен бекітеміз. Суретіне алып келдік. Келесі түс ашық түс, жаңа қызыл түсіміз біздің, ашық қызыл, розовый. Жүнді дайындадық. Сабынмен бекіттік. Бастайтын жерді міне. Жүнмен ораймыз. Жүнді тартып қоямыз. Өте қалың болмаймыз. Жұқалау болса, жұмысымыз өте әдемі болып шығады. Сабынмен бекіттік. Енді келесі түс бізде көк түсті жүнмен таяқшаны ораймыз. Мына қызғылт түсті жүнді алғанда, оны бүйтіп созып дайындап аламыз. Қалыңдығы бірдей болған жақсы. Аяқталып келе жатқанда міне жүнді үзіп, сабынды жағып, жүнді бекітеміз. Өйстіп біздің таяқшамыз аяқталады. Енді осы таяқшаны біз тоқимыз. Таяқшаны орадық түрлі түсті жүнмен. Енді суретіне келтіріп, қойып, 5 жол жіп тұр. Ортасынан бастаған жүн, ағашты бекітеміз. Пагон тәсілмен тоқимыз. Бір бекітеміз, 2 бекітеміз. Ортасынан бекіт болғасын, сол жақтағы жіпті, содан кейін барып, оң жақтағы 2 жіпті тоқимыз. Осылай біз шидің бір таяқшасын орап және жіппен тоқып аламыз. Енді келесі өрнек не қараңыз. Бұл жерде енді көк жер, мына өрнек басталады. Мүйіздің мына жерден көкпен жасаймыз, сосын қызыл, сосын қайтадан көк. Сонда 3 жерден көк болады да, 3 жерден қызыл. Сосын мына өрнегіміз біздің басталады. Сөйтіп жалғастыра береміз. Суретіне қарап, біз қазір бір таяқшаны жүнмен ораймыз, түрлі түсті жүнмен. Ол үшін біз таяқшаны сабынмен жағып аламыз, кір сабынмен. Содан кейін мына қызғылт түсті жүнді алғанда, оны бүйтіп созып дайындап аламыз. Қалыңдығы бірдей болған жақсы. Осы түспен біз бастаймыз. Бүйтіп ораймыз. Жүнді жұқартып, тартып отырамыз. Жұмыс барысында суретке келтіреміз. Әлде де тоқимыз. Ораймыз. Аяқталғаннан кейін жүнді үзіп, қайтадан кір сабынмен бекітеміз. Енді көк түс басталады. Тағы да сабынмен жағып таяқшаны, көк түсті жүнді алып, көк түсті жүнмен таяқшаны ораймыз. Жүн жіңішке болған жақсы, қалыңдығы бірдей болса, өте жақсы шығады жұмыс. Суретіне қарап келтіреміз, тағы да кішкене тоқып жібереміз көк түстен. Сабынмен бекітеміз. Суретіне қойып қараймыз. Енді келесі түспен ақшыл
қызыл түспен, розовый түспен. Сабынмен бекітіп болғасын жүнмен орап жалғастырамыз. Бастауыш топ балаларына осы шағын көлемдегі шиді қарапайым өрнекті тәсілде тоқып үйретуге болады.